Demek 21-ci hesabımızda A, B doğrusu deydi. Hem de S, D doğrusu. S, D doğrusu deyip koydu. O nukatta kesilset deyip koydu. Buna o nukat bulat demek. Buna o nukat deyik. O nukatta kesilset bütü durdu. Şimdi A, O, D deydi. A, O, D. Buna müyüşümüz. Hem de S, O, B. S, O, B degen. S, O, B müyüşü münde. Su 2 müyüştün kosunusu 230 gradusqa deydi. No alfa bolatın bolsa. Demek buna 2 müyüş teğindeyi bolat. No da alfa bolat. Bize de alfa kosulgan alfamız 230 gradusqa deyip koyupta. Alfanın tabu bolatın bolsa 2 alfa boladı. Bu 230 gradusqa bolat. Alfa teng 230 bölüngen 2 alfamız 115 gradusqa teng bolatken. Demek bizlerden A, O, S müyüşte sorap koygan eken. Mınanı tabuñ dep koyduk. No betta bola koysun. Alfanı bizler taptık. 115 gradusqa teñ eken. Mına ekeuniñ kosunusu alfaga bettani kossak 180 gradusты beruu kerek da. Alfa kosulgan bettamız 180 bolu kerek. Bizler alfanı tabdık. 115 gradusqa teñ kosulgan bettamız ol teñ bolady. 180 gradus. Bettanı tabuñ waktımızda 180 алынган 115-ти алып жибереміз. Беттам сол уақытта шығады 5-ке 6-ға 65 градусқа тең болады он екен. Бұл С варианты. 22-ші есабымыз. Өзіне қоңсы болған мүйіштің 7-тен 3 бөлігіне тең болған мүйішті табу дейді. Демек, мындай бір қоңсы мүйіш берілген А мүйіші Б мүйішіне қоңсы болады екен. Яғни А тең дейді, А мүйішіміз Б мүйішінің 7-ден 3 бөлігіне тең деп атырды. Ал енді біздер сол мүйішті тауып деп қойды. А мүйішті сұрап қойды. Біздер қайтып алуға болады. Кішкентай тарепті 3х, үлкен тарепті 7х деп алуға болады. Ал бөліп жіберетін болсақ 7-ден 3 көрінісіне келеді ғой екен. Демек, А қосылған Б дегеніміз 180 градусты береді. A'nın oranı 3x, B'nın oranı 7x'ti koyatın bolsaq, olar 180 gradusqa teng bolat. Kosinusu 10x teng 180 gradus. X'imiz bize de 18 gradusqa teng bolat. Olum aytqanda. X 18 gradusqa teng boldı. Endi bize de A müyüşti sorap koydu. A müyüşti mi? Dostuz, A müyüşti sorap koydu. A müyüşimiz 3x'a teng bol. Bizde x'imiz kança boldı? 3 köbeytilgen 18'ge. Bu teng 54 gradusqa teng boldı. B müyüşten tavıp koyduk. B müyüşimiz 7x'ga teng. 7 köbeytilgen 18 teng boladı. 56 5 yatta 7 yatta menen 12 126 gradusqa teng bolatqan eken. Bizden A müyüşte sorap koyduk. A müyüşimiz 54 gradus. A variantı. Кейінгісінде 23-ші мысалымызда. Өзіне қоңсы болған мүйіштің 44%-ne дейді. Демек, 44%-ne тең дейді. А дегеніміз 44%-ne тең бұның. Болған бұрышақтың кәттілігін тапын дейді. Біздер енді алдын өтіп едік математикада процентті бөлшекке айландыруды. Процентті қалай бөлшекке айландырамыз десе, 1 бөлінген 100-ге көбейтіп жібереміз сол процентті. Бұл кезде процентлер қысқарып кетеді. 44-пен 100 қысқаратын болса, 100-ді 4-ке бөлетін болсақ 25 қалады, мынаны 4-ке бөлетін болсақ 11 қалады екен. А дегеніміз 11 бөлінген 25 Б-ға тең болады екен. А қосылған Б дегеніміз болса, бізде де 180 градусты береді. Демек, А-ның орнына бізде мына А-ны атса, орнына мынаны жазуымызға болады. Себебі А дегеніміз 11 бөлінген 25 Б плюс Б тең 180 градусты пайда етуге болады сонымен. Енді бізде бөлшектің бөлінуін анықтау үшін екі тарапты да 25-ке көбейтіп жібереміз. Мынау 25-ке көбейтілген кезде бөлшектің асты бетіне 25 қысқарып кетіп 11 Б қосылған мынау 25 Б
Тең 180-ді 25-ке көбейткен уақытымызда 180 көбейткен 25 деп жазып қоя берейік. Мына екеуінің қосындысы нешеге тең болады десе, 36 баға тең болады. Бұл 180 көбейтілген 25-ке тең болып тұра береді. 36 көбейту болса, ар жаққа бөлу болып өтеді. 180 көбейтілген 25 бөлінген 36. Бізде де 36 менен 180 қысқарып кетеді. 5 болады қысқарса. Ба дегеніміз 5-ті 25-ке көбейтетін болсақ, 125 градусты беретін екен. Бізден амишті сұрап қойыпты. Амишті қалай табамыз десе, мына баның мәнісін мынаға келіп қоямыз. А тең 11 бөлінген 25. Көріне ма? Бірақ жасым көрінбей қалады. А тең 11 бөлінген 25. Бұл дегеніміз 125 градусқа. Демек сол кезде 125 пен 25 қысқарып кетіп 5 қалады. 5-ті 11-ге өтетін болсақ, 55 деген жауап шығады ғой. Екен. Бұндай делінген вариант. А варианты. Жиырма төртінші самыста. Демек, мынандай екі тоғыздық кесілісіп тұрды. Мынау А меші, мынау Б меші, мынау Б меші, мынау А меші болады. Берілген меш, берілген меш А дейтін болсақ, берілген меш һәм оған қоңысы болған екі мештің қосындысы дейді. Берілген мешіміз А-ға тең, оған қоңысы болған мына Б меші бар, и және қоңысы болған мына Б меші бар. Солардың қосындысы 19 пи бөлінген 16-ға тең деп атыпты. Ал енді балады қосып жіберетін болсақ, А қосылған 2Б тең болады. 19 пи бөлінген 16-ға тең. Бізде де А қосылған Б деген затымыз неге тең болатын еді? 180 градусқа тең болатын еді. 180 градусымызды радиан өлшемге айландыратын болсақ, ол пи-ға тең. А қосылған 2Б тең болады. 19 пи бөлінген 16. Ал А қосылған құрыбы дегеніміз құрып пи-ға тең болады екен. Пи дегеніміз 180 градусқа тең. Енді біздер система қылып, екі теңдемені бір-біреуден алып жіберуге болады. А-дан А алынып кетіп, нөл болып кетеді. 2Б-дан Б алынса, құрыбы қалады. Ар жақ бетте 19 пи бөлінген 6 минус пи қалады екен. Ұлма бөлім басына 16-дан Б тең болады. 19 пи минус 16 пи бөлінген 16-ға болады. В дегеніміз бізде де шығады ғой екен. 3 пи бөлінген 16. 3 пи бөлінген 16. Біздер қазір В мешті таптық, біздерден А мешті сұрап тұрған екен. Демек, В-ның мәнісін мына мандағы В-ның орнына қойып жібереміз. А қосылған 3 пи бөлінген 16-мыз тең болады пи-ға. Мында мына мандағы бұның орнына әкеп қойдық мына мәнісін. Енді ар жаққа өткереміз. А тең болады пи минус 3 пи бөлінген 16-ға. Мына пидің басына 16-дан А тең болады. Сол уақытта 16 16 пи минус 3 пи. А дегеніміз сол кезде 13 пи бөлінген 16 деген затты береді ғой екен. Ал бұндай делінген вариант Е варианты. Кейінгісі 25-ші есабымызда. Альфа бөлінген бетта дейді, 2 бөлінген 7-ге тең деп атыпты. Бізден альфа, бетта һәм альфаның айырмасын сұрап қойды. Бетта минус альфа. Сұрау. Бізде де оны мынандай болатын болса, мынау альфа болатын болса, мынау бетта болатын болса, мынаны 2х, мынаны 7х деп алуға болады. Егер бөліп жіберетін болсақ, екі мешті бір-біріне х-лар қысқарып кетіп, 2 бөлінген 7 көрінісіне келеді. Мына көрініске, да? Енді альфа қосылған беттамыз неше градусқа тең? 180 градусқа тең. Альфаның орнына 2х-ті қоямын, себебі 2х-ға тең болды. Беттамыз болса 7х-ға тең болды, олар 180 градусқа тең болады. Қосымысы 9х тең 180 градус, х-іміз тең болады 20 градусқа. Енді альфаны табатын болсақ, альфа тең болады 2х-ға деп атыпты, 2 көбейтілген 20-міз 40 градусты береді екен. Ал беттамыз 7х-ға тең болады,
7 көбейтілген 20 градусымыз бұл 140 градусты береді. Оны екен. Беттадан альфаны алып таста деп атырды. Беттамыз 140 градус, минус 40 градус бұл 100 градусты береді. Оны екен 100 градус деген вариантымыз са варианты. 26-шы есабымызда. Ұзылығы дейді. 4.10-2-ге тең болған дейді. Кесіндіні дейді. 3 бөлінген 4 көрінісінде 2 бөлікке ажыратын дейді. 3 бөлінген 4 көрінісінде 2 бөлікке ажыратын. Демек сонда етіп бөлдік. Мынаны 3x, мынаны 4x деп ала береміз. Себебі бір-біріне бөлді беретін болсақ x-лар қысқарып кетіп 3 бөлінген 4 көрінісіне келеді. Демек бізге де 3x-ға 4x-ті қосатын болсақ қанша ұзындық береді? 4.2-ні береді. Оның екеуінің қосындысы 7x болады. Тең 4.2. 7 көбейтіп отырса, жаққа бөлу өтедік. 4.2 бөлінген 7-ге. Енді үтір жылыстыратын болсақ, мына жақтан бір адым үтір жылыстырамыз, астына 1 0 келеді сол кезде. Асты үсті 7-ге бөлінеді, 6 бөлінген 10 деген зат қалады. Ямаса x-тен 0.6 деген жауап шығады екен. Енді 3x-тің ұзындығын тауатын болсақ, 3 көбейтілген 0.6, демек бұл 1.8-ге тең болады. 4x-іміз тең болады екен. 4 көбейтілген 0.6 бұл 2.4-ке тең болады екен. 1.8 һәм 2.4 деген D вариантымыз. 27-де. 27-де альфа тең болады 0.8 беттаға деп қойды. Альфа ва беттаның айырмасы дейді. Бетті алынған альфаны сұрап тұрды бізден. Альфа қосылған беттамыз 180 градусқа тең болады. Альфаның мәнісімінде беріп қойған екен, мұндай беттаға тең деп, мен альфаның орнынан 0.8 беттаны қойып жібермін, қосылған бетта тең 180 градусты береді. Екеуін қосатын болсақ, 0.8 беттаға бір беттаны қосамыз, 1.8 бетта болады, тең 180 градус. Беттамыз тең болады, 180 градус бөлінген 1.8 болады. Бұтыр жылыстырған уақытымызда 1.818 болады екен. Беттам сол кезде 100 градусқа тең болады. Альфаны табамыз біздер. Альфаны беттаның орнына мәнісін қойып жіберіп табуымызға болады. Альфа тең болады 0.18 бетта деп тұрды ғой. 13 деп түсініп кеттім, но бетта. Көбейтілген беттамыз 100 градусқа тең болады. Альфамыз тең 80 градусқа тең болады. Яғни альфаны табдық, беттаны табдық. Енді бетта минус альфаны табу дейді. Беттамыз 100 градус болды. Алынған альфамыз 80 градус алсақ 20 градус қалады екен. Бұндай делінген вариант Б варианты. 28-ші есабымызды айтып қойды біздерге. Екі туры сызықтың кесісуінен пайда болған 3-та бұрышының жиынтығы 200 градусқа тең дейді. А, Б, С. Яғни А болады, но Б болады. Турсында қарама-қарсы мүйістер тең болады. Енді солдағы 3 дана мүйіштің қосындысы дейді. Яғни А қосылған Б қосылған А дегеніміз бізде де 200 градусқа тең деп атады. Олардың кәттілігі, олардың кәттасы кішігіден неше пайыз артық деп қойған екен. Табамыз соны. А-ға А қосылса 2 А қосылған Б тең болады 200 градусқа. Бізде де не зат бар еді? А қосылған Б дегеніміз 180-ге тең болады деген зат бар еді. Демек, беттадан құтылу үшін, бадан құтылу үшін алып жібереміз екен. Сол кезде екіден бір алынса, құры бір қалады, балар қысқарып кетеді, алған кезімізде 20 градус қалады екен. Енді бұны тауып аламыз, аның мәнісін намаға келіп қоятын болсақ, 20 қосылған Б тең болады 180 градусқа. Б тең болады 180 минус 20. Б дегеніміз шығады екен бізде де 160 градусқа. А дегеніміз тең болды 20 градусқа, Б дегеніміз 160 градусқа дейді. Енді олардың үлкені дейді, кішкентайынан неше процентке артық деп қойды. Демек, бізде 20 процентті 100 процентке теңеп алатын болсақ дейді, 160 процент, 160 градусымыз қанша процент болады? 20 градусты 100 процент деп аламыз, 160 градусты x процент деп аламыз, һәм соны тауып аламыз. Енді x-ті 20-ға өтетін болсақ 20x болады. 160-ты 100-ге өтетін болсақ 160 ізіне 2 0 келіп түседі. Енді 16 болды, 20 көбейтіп отырса ар жаққа бөлу өтеді екен. Демек
бөлінген 20 нөлдер қысқарып кетеді. X-тен 800 деген жауап болады екен, яғни 800%. Енді бізде де пайда болды. 20 градусымыз 100% болатын болса, 100% болса 160 градусымыз 800% болады дейді. Ал енді олардың үлкені кішкентайынан неше процент артық дейді? Мынау 800 болатын болса, мынау 100% болатын болса, мынау неше процентке артық? Оны білу үшін 800-ден алып тастауымыз керек 100%-ті. Сол кезде шығады 700%-ке артық екен 160-ымыз. Бұндай делінген вариант D варианты. 29-да. Екі торысықтың кесісуінен пайда болған дейді. Мүйшілердің қатынасы дейді. 5 бірінген 4. Мынаны 4x дейміз, мынаны 5x дейміз. Демек 4x-ті 5x-ке қосқан уақытымызда 180 градус болады. 9x болады бұл. 180 градус. Енді x-ті алатын болсақ, ол 20 градусқа тең болады ғой екен. Енді біз де айтып қойды, шу бұрышақтардың кішігін тауып қойды. А мүйшті алатын болсақ 4x-ке тең. 4 көбейтілген 20-ымыз 80 градус болады екен. Ал Б мүйшіміз болса 5x-ке тең. 5 көбейтілген 20 градусымыз 100 градусты береді екен. Біз де кішкентайын сұрақ қойды. Кішкентай 80 градус, бұл Б варианты. Демек, ұзыншы мысалымызды айтып қойды. Өткір мүйіштің синусы дейді. Демек, өткір мүйіш болатын болса, мынау А. Альфа деп алайық, мынаны бетта деп алайық. Синус альфа дегеніміз 5-тен 3-ке тең деп атапты. Енді біздерде соған қоңсы мүйіш бол, қоңсы мүйіштің косинусын тауып деп қойды. Косинус беттаны тауып деп қойды. Демек, косинус беттаны тауатын болсақ, біздер мынадан пайдалануымыз керек. Альфа қосылған беттамыз тең болады екен 3 бөлінген 5-ке. Ау, қайықтың 3 бөлінген 5-і? 180 градусқа. Альфа қосылған бетта тең болады пи-ға. Енді содан альфаны тауып алатын болсақ, альфамыз тең болады пи минус беттаға. Енді сол альфаның мәнісін мына мандағы синус альфаның орнына әкеп қоямыз. Синус пи минус бетта тең болады екен 3 бөлінген 5-ке. Келтіру формуласы болатын болса, келтіру формуласы бойынша қоятын болсақ, синус мына мәні пи болып отырды. Синус өзгермейді, синус беттаның өзін жазып қоя береміз, тең 3 бөлінген 5-ке тең бола береді ғой екен. Енді қара. Алдында белгісін тексереміз. Синус қайсы шектерде плюс болады десе, бірінші, екінші шектерде плюс болады. Ал қазір мына мәнде пи, пи дегеніміз мына мән, қандай да бір градус алынып отырды, ізге қайтып отырды, ол екінші шекте түсіп отырды. Екінші шекте синус плюс екен, демек мына мәні плюс болып тұра береді. Алды береді. Ешқандай өзгерту шарт емес. Енді біздер косинус беттаны табуымыз керек. Косинус беттаны қалай табамыз десек, синус квадрат бетта қосылған косинус квадрат беттамыз қосындысы 1-ге тең болады екен. Демек, косинус квадрат бетта тең болады 1 минус синус квадрат беттаға. Коренге салып жіберетін болсақ, косинус беттамыз тең болады плюс минус корен астында 1 минус синус квадрат беттаға. Косинус беттамыз тең болады плюс минус коренің ішінде 1 минус синус квадрат беттамыз неге тең болады? 3 бөлінген 5-ке, дәреже көтеріп жіберетін болсақ 9 бөлінген 25-ке. Бұдан шығады плюс минус коренің ішінен 3 бөлінген 5 деген жауап шығады ғой екен. Себебі мынаның басына 3 бөлінген 5 шықпайды. Мынаның басына 25 деген болатын болса 16 болады. 16 бөлінген 5-іміз 25-іміз коренінен 4 бөлінген 5 болып шығады. 4 бөлінген 5. Енді бізде 4 бөлінген 5 деген 2 вариант бар. Біреуі плюс, біреуі минус деген. Қайсын аламыз деген сұрау болады. Демек, қайсын аламыз дегенде мына маңға қараймыз. Беттамыз 90 градустан үлкен болған меш. 180 градустан кіші болған меш. Бұл қандай меш десе, 90 градустан үлкен, 180 градустан кіші болатын болса, ол екінші шекке түседі. Косинус екінші шекте минус па, плюс па?
Demek kosinüsümüzdeki nüvesi ol kosinüsümüz birinci hem de törtüncü çeyrekte plus bola alat, kalan iki çeyrekte minus bola alat. İkinci çeyrekte kosinüs minus bola alat. Kosinüs betamız mınadan minusunu alıp gidemiz. Minus 4 bölüngen 5'ke ten bola alat. Bu A variantı.